Ал достар, сәлем баршаларыңызға. Бүгін 40 қабатты қысқа сақтайтын боламыз. Осы 40 қабаттардың өзегін алып тастап, барлығын ашып, 4-5 жерге бөліп тастаймыз. Одан кейін рассольник жасаймыз. Бір капуста, яғни 1 кило болса, оған 1 литр суға 2 ас қасық тұз қосамыз. Мына жерде менде 5 кило капуста осылай банкымен 5 рет құйып алдым. Яғни рассольникті осы бетін қатты ыдыспен бастырып, леген қойып, үстіне ауыр зат қойсаңыздар, осыны 2 күнге сақтайсыздар, суы бетіне шыққанша. 2 күннен кейін осы капустарды сығып-сығып, бұзылған жерлерін алып тастайсыздар. Одан кейін үйде ашты перец, чеснок барлығымен мясорубкадан өткізіп алып, осы капусталардың араларына жағып қойдым. Өте дәмді болады, аппетитті күшті ашады. Жасап көріңіздер. Егер ұнаса, обязательно пікір қалдырып, лайк баса кетіңіздер. Сіздермен